Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Айдай. И бүгін біз Майнкрафт бета не ойнаймыз, Bedwars. Сізде бета болса, мен не осы несін не істеп қалдырып қоямын. Bedwars деп жаза саласыз ба, білмеймін, өздеріңіз біліңіздер. Бірақ мен сары командада ойнап жатқан шығармын, иә. Өйткені мен сарыда көп болған, міне сарыдамын мен. Біз төсегімізді күшті болғандай түсті. Все равно ашсам, сынады, көрдіңіз, жоқ болып кетеді. Сары ма, сары ма, сары ма, сары, сары, сары. О, ес, жасыл, жасыл су, жасыл су. Мен бағана екі сары болғанмын өзім ойнағанда. Сонымен енді түсірейін деген. Мені кім көріп жатыр, соған подписка жасаған, лайк басқаным көп рахмет айтамын. Бірақ кетіңдерші бір. Ой, сендер ютубтасыңдар. Так, маған оңға броня, жемчужная железо. Давайте ал кеттік. Мен блок сатып алайыншы. Блоки. Блоки. Ой, блоки. Блоки. Дос. Давай шерсть. Железо. Все, не достать. Тез-тез өйткені. Давай мынаны уже жауып қояйық. Обсидиан сатып алу керек еще. Ол бәрі ойындағанда не ғой деймін, ә? Ой, молодец. Ой, мыналар уже соғып қойыпты, молодецтер. Про ғой деймін, про, а не бро. Мына сары команда бар, мен сары командада ойнағам. Это мә, мынандай бар бола ма не? Мынандай білмеппін мен, бірінші рет көріп тұрмын. Извиняюсь. Осы айналғанша уже толмапты. Енді екеу ақ бесеуіне железо сатып, не алмазды меч сатып алу керек. Мен жақта бұрыс толмағанша шықпаймын, мен жақтан кетпеймін. Уақытым бұрыс толғанша 10 сағат болады. О, а, мен кім отырды? Блин. Давайте мен бірінші броня сатып алайыншы бар. Менде залагал. Қатып қалды. Қатып қалды, блин. 18 минутта болады. Ваша кровать уничтожена. Вот. Сары. Таяқ жейсің. Сары. Сары, ма. Ма, сары, ма. Ма. Ма, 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 ма. Ма, ма, ма. О, залагал. Залагал, я тоже залагал. Мен атқам. Ол атқам. Блин. Жүк көрім сарыларды. Тағы да ойнаймыз, а? Адам жеткенше пауза қояйын. Достар, біз мынандай необычный картадан бастадық. Мен жақта шынымды айтсам бірінші болып тұрмын. Бірінші рет. Бізде кровать қайда? Мен жауға барамда. Не білмеймін. Маған бәрі карталар жатты. Мынаның астында жоқ. Кешіріңіздер. Блин. Так. Қайда төсек? О, қалай? Бәрін жоқ болып кетті ғой. Лена невидимка. Бесеу ақ. Маған келмеңдер. Менікі. Ха-ха-ха деп. Так, осындай көбін жинаймыз, жинаймыз, жинаймыз. Оны не істеп отыр? Біздің төсек мына жақта ма? О, жында мына жақта емес қой біздің төсек. Ей, мынау ма біздің төсек? Біз қандай командадамыз, айтшы бізге. Біз көк үй, жасыл үй, сары үй, қызыл. Қандай командадамыз? Так. Біз көк командадамыз ғой деймін, иә? Так. Жоқ, біз көкте емеспіз. Біз қаншасыншы командадамыз? Мен жақта не үшін менде қорқамын, ё-моё. Біздің менде төсек істемейді. Бізде деп. Мен достар былай жасамадым ма? Ана жақтан түсуді қорықтырмын. Так. Қуамын ба? Мына жақта командный, бір нәрсе, значит, значит полезный. Блок. Сирен, стол, 5 золота, 6 аламын. Мына жақта ты жмешь слишком быстро деп тұр, сол үшін жай басамыз. Жай, спокойствие. Деп бәрін успокоивать етіп тастаймын ба? Біз сары командада сияқтымыз, өйткені менде сары блок. Иә, біз сары командадамыз. Так, значит, оны былай жүреміз, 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 жүреміз. О, все. О, железо! У, 3 железо! Yes, 3 железо дегенде 3 деп ғой, мен орыс емеспін. Орыс емеспін. Ана шетте күшті балықты аулап жатыр. Деп жазылып тұр. Так, ал мен 4 алмаз сондай. Хотя маған рахмет айтпай ма аналар? Мен үшін бәрі алмазды алып жатыр. Мен соқпасам кім соғады деп бастап кетсем, Мынандай екеусінен қорқамын, мен тағы да төртеуден соғамын. Ой, екеуден. Біреусінен қорқамын, просто өтуге мост жіптен өтіп жатқан сияқтысың. 25-е қалды. Пират бұл, убейте, какой пират. Ахахаха. Ахаха. Бізде Xbox кірсек қана не, біз өзіміздің атымыз жазып тұр. Менде қазір пират. Сосын мен осы серверға қалай кіретінін не жасам. Ой, көрсетем, видео түсірем болғанда. Е, уже түсіріп қойдым мен. Кеттім мен железо. Ой, алмаз алам. Анау қыз бағана қыз көрдіңіздер ма? Анау сары шашты қыз. Қайда? Ой, ана жақта екен ғой біздің шетіміз. Қуам. Ой, зарядка, зарядка кетші бар. Ой. Кеттік, кеттік, кеттік. Бәсе. У, азақ бар. Е, 8 екеуі қалды, сосын мен железный броняға жасай аламын, екеуін күтеміз. Так, екеуін күтеміз, плюсын күтеміз. Мына біреулер біреулерін өтіп жатыр. Ал біз пока ойнап жатырмыз алмас. О, он алмас. Не үшін мен не внимательный маған қуа жаздадым. Эмират болса ше, Хавайт Грин не что, біздікі деп ойласам. Вот мен қазір мені өтіп тастады. Так, так, кеттік, броня сатып аламыз. У меня железо, у меня алмаз, у меня менде алмаз. Менде алмаз. Еще жын сияқты жатқа жазып қойғансың ба? Броня, алмазный броня. Эмирайт па не? Железныйдан? Блин, железныйдан жоқ. Онда қылыш жасап алайық, қылыш алайық. Эмирайт! Алмаз. Блин. 500 адам каменный меч кетші, каменный мечіне аламын мен. Уа. Ой! Тағы да 10 жинаса уже 10 оқ болады менде. Құла жиналды. Мынау не кәдімгідей. Бізде қайда анау суперпалка емес. Алмазный меч емес. Ой, жоқ екен ғой мына анау. Не заты? Балта, балта, балта жоқ па не? Так, короче, алмазға ештеңке ала алмаймыз. Кеттік, эмирайтқа соғып алайық. Блин. Уже 10 минут өтті, 11 минут. А бізде ешкім эмирайтқа соққан жоқ, ё-моё. Соқсам да қайтеді деп. Ұстасам да. Мен сары командада тағым ба? Болғым келмейді негізі сары командада. Давайте соғамыз онда. Менше соғып больше дел, да? Айт сияқты соғайық, айт. Менде 11, мына еще 10, 13 осындай. Мә, менде қылыш та жоқ, қалай бара жатырмын мен оқа? Қызылда түсіп жібереді қазір. Тимеді. Чё-то так. Тағы мені атып жатыр. Ай, кет бар, кет бар. Ах, кеттім мен. Ай! Осы да күшті де. Железо. Железоны оны тосын. Біреу ақ қалды ғой. Блин, бекер бардым. Бекер бардым сол. Бәсе не үшін соқпайды деймін, бәрі ақ. Біздің командада 2 ақ адам ба? Йо, мен де шығып кетейін ба де. Так, вау. Үшеу ақ. Блин. Көп күтеміз. Бізде біреу алмаз не садақ қою ұмытып қалыппын ғой, ё-моё. Ұмытшақ. Мына жаққа соғып қойыпты. Жақсы болыпты сол. Барлық блоктарды құртып жүргендер деп қосып жасам, иә. Так. 19 жиырмасы керек емес. Маған 10 садақ жетеді. 10 садақ деп 10 стрел. Ал маған мынау блокқа. Вау. Прямо 9 үшке өзім. 3, 8, 6 менде. Шошып кеттім. Бағана мен аяқ соғып едім ғой. Ой, блок алып кетейік. Бір садаққа оқ алып кетейік. Олар жетпейді маған. Ой, сенде садақ жоқ па? Ой, бар ма? Менде де жоқ негізі. Бірақ бәрібір. Давай, үшеу түссе тағы үшеу, тағы екеу. Ваша кровать уничтожена. А, кет. Ой. Гейм over. Гейм. Блин. Ну, Майнкрафттер кім мынау? Мынау ма мені отыр? Я, алма, железный меч мен. Кеттім мен. Так, мақұл, уже 15 минут бітті. Бопты. Так, сіздермен болған мен айтайын, лайк басыңыздар, комментке ответы на вопросы жазыңыздар. Мен келесі воскресенье айтамын, просто сіздер көп жинамайсыздар да. И то Skywars-ты күтіңіздер. Сау болыңыздар. И Bedwars.